Мұнай компаниясына жұмысқа кіргіземіз деп жұртты алдаған қылмыстық топ ұсталды. Жақсы қызметке орналасамыз деген аңғал азаматтардың ақшасынан бөлек, олар пара ретінде үй мен көліктерін иемденіп алған. Қаскөйлерді Маңғыстау облысы полиция департаментінің ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлері қорқытаған. Қылмыстық топ республиканың өзге де қалаларынан 20-ға жуық адамды алдаған көрінеді. Келтірілген жалпы шығын сомасы 112 миллион теңге. Қазір үш күдікті қамау. Ауда оларға бірнеше бап бойынша айып тағылған. Қаскөйлер мұнай компанияларының біріне жұмысқа орналастыру, сондай-ақ автокөліктермен жылжымайтын мүлікті алып сату сылтауымен 112 миллион теңгеден астам қаражатты иемденген. Бүгінде полицияға республиканың әр өңірінен 20 адам арызбен жүгінді. Ұсталғандардың тұрғылықты жері мен жұмыс орны бойынша тінту жүргізілді.